Бәріңізге сәлем достар. Сендермен бірге мен Абылай, және де біз бүгін Майнкрафт P1 бірінші выживаниеды бастайтын боламыз. Майнкрафт менде версия 0.15.6. Так, міне астыңғы углда тұр, оң жақтағы. Так, және де достар, мен скримді өзгерттім. Мінекей. Так, міне. Капюшонлар зомби. Ендеше жаңада выживание бастайық. Создать новый мир. Выживание. Создать мир. Так. Біздер бір аралда шыққан сияқтымыз. Мәні арал екен ғой. Онда бізге өмір сүру қиынырақ болады. Так, ендеше ағаш қолдан бастайық. Так, біріншіден бізге киіз сондай инструменттер жасап аламыз. Кейіннен барып үй соғамыз. Аралда өмір сүру қиынырақ болады. Өйткені бұл жерде ешқандай жануар деген жоқ. Түнге қарай монстрлар келе ме, келмей ме білмеймін. Так, тағы бір кішкене ағаштар қырып алайық. Так, ана жақта бір остров па бірдеңе бар екен. Так, жақта курица бірдеңе сол. Бұл жаққа кейіннен барамыз. Так, біріншіден ағаш жасап алайық. Так, дубтан доска жасап алып, одан верстак жасаймыз. Koyamız. Burada kirkası var. Bence de su olur da mümkün. Taş basacak soğuduk. Yine taş da oldu. Ediyor astı suyumuz. Tastар ішіне олайық. Сосын барып инструменттер аламын. Так, ну и қап-қарып қатқолды. Осындай қара болып қалатын жерлері бар. Не екенін білмеймін. Барлық Майнкрафт версияларда сондай. Мәңі песок қой. Қазір қыратын болсам, онда су шығатын сияқты. Так, осы тастар жетіп қалады. Қылыш жасаймыз, кирка, лопата, сосын балта.
Так. Сосын птичка жасаймыз. Так, птичканы қоясыз. Ана жерде сиырмен шо өсіп келейік. Так, бүйтіліп. Одан да не шықты. Енді мөрді қуырайық. Пісірейік. Так, достар, бұл бірінші серия. Келесі сериясында біздер үй салатын боламыз. Келесі сериясында. Так, біреу пішіп қалыпты. Жейгонда. Тағымын атсайық. Ой, осыны таяу жоқ. Так. Енді курицаны қуырайық. Мынандай заттарды алып жүру керек. Әйтпесе ағаштан тосып қалады. Тосып қалған жағдайда осыларды егіп, осылар өсіп шығады. Үлкен ағаш сияқты. Мынау да болған сияқты. Осымен достар, бірінші сериямыз аяқталды. Егер де осы видео ұнап жатса, лайк басыңдар, және де каналға жазылуды ұмытып кетпеңіздер. Сендермен болған мен Абылай, және қош сау болыңыздар.